Непалда толассыз жауған нөсер соңына ұласқан су тасқыны мен лай көшкінінің құрбандары артты. Соңғы мәлімет бойынша марқұмдар саны 100-ден асқан. Бұған дейін 77 кісінің қазасы жайлы айтқан болатынбыз. Ізім ғайым жоғалып кеткен 22 тұрғында әлі күнге дейін табылған жоқ. Табиғи апаттан елде бар 75 ауданның 4300 зардап шеккен. Кейбір өңірлерде тасқын кесірінен ауыз су көздері ластанып, ішек аурулары өршіп кетті. Қазір апатты аймақта арнайы мамандармен қатар әскери қызметкерлер жұмыс істеп жатыр.